Достар, барлықтарыңызға сәлем! Бүгін менде уже сегіз подписчик. Енді бүгін емес, где-то бірнеше күн бұрын, 4 күн бұрын ба, соның бұрын уже менде уже сегіз подписчик болды. Сіздерге барлықтарыңызға рахмет. Осыншама сәл сәл болса да, мен үшін көп подписчик жинағаныңыздарың үшін барлықтарыңызға рахмет. Тағы ал келесі видео суббота и воскресенье болады. И мен төрт или немесе екі видео түсіремін, төрт немесе екі видео түсіремін. Каналға подписаться етіңіздер, лайк басыңыздар, достарыңызды шақырыңыздар, сыныптастарыңызды шақырыңыздар. Тағы мен Гринвикс, мен сіздерге IP-ін көрсеткен серверларда ойнаңыздар. Кім біледі, мүмкін, менімен көрісіп қалатын шығарсыздар. Әрқалай, менімен көрісіп қалатын шығарсыздар. Тағы кейбір видеолар бар, мысалы, осындай. Ой, қара. Міне, осылай дауыстар жаман шыққан. Бұған мен кінәлі емеспін, бұған сол ненің өзі кінәлі, программаның. Мен көрген кезде барлығы нормально болып тұрды, ал сосын қуып кетті. Мына жақта бұл ешқайсы постанова емес, шын айтам. Тіпті мынау да постанова емес. Мен мына жақта ловушка жасайын дегем, и сол кезде біреудің үйін көріп қалдым. Так, ал мынау менің соңғы видеом, жарты сағаттық. Мынау да жарты сағаттық, 6 минуттық, жарты сағаттық. Иә, менде видеоларым ұзақ шыға, ұзақ, көп болып шығады. Себебі мен ұзақ түсіргім келеді. Ал егер сіздер бұлай ұнамаса, ендеше бұлай ұнамаса, комментарийға жазыңыздар: «Ұзақ видео емес, қысқа видео түсір» деп. Сол кезде мен осындай 6 минуттық, 11 минуттық түсіретін боламын. Каналға подписаться етіңіздер, лайк басыңыздар. Барлықтарыңызға сау болыңыздар, достар.